Ажалдан қашқан адам. Әділбек Қаба. Қашып келеді. Тіпті артына қарауға да халі жоқ. Сәл кідірсе артынан өкшіліп жетіп қалған арыстан мұны жегі бүктеп бір-ақ асауы мүмкін. Енді не істейді? Ойпырмай өлді деген осы шығар. Ақ адал өліммен емес, ажал жыртқыштан келіп жемтік болатын болдым-ау. Ол ышқынып бар күшімен қашып келе жатып та өзінің тәнін ойлайды. Оның қалай парша-парша шығатын ойласа, жүрегі аузынан шығып кете жаздайды. Арыстан енді бір секірсе мұны бүкіл денесімен басып қалатын анық. Бұл күнім біткені осы шығар деп ойлай бергенінде алдындағы құдықты көрді. Ойланып жатпастан құдықтан су тартатын арқаннан тасқып ұстаған бойы құдыққа секіріп кетті. Басқа амал жоқ еді. Әбүйір болғанда арыстаннан құтылды. Енді біраз шыдаса су алуға келген адамдар құтқарып алар. Үміті қайта оянды. Осы оймен жоғары қарап еді, арыстан құдыққа үңіліп ашумен ақырып қалғанда жүрегі шығып кете жаздады. Бірақ енді оның жете алмайтыны анық. Осы кезде құдықтың түбінен бір күркіреген дауыс шықты. Қараса, о сұмдық, құдық түбінен бір аждаһа аузын арандай ашып, мұны жеп қоймақ болып жақындап қалыпты. Жаны ұшыра шыңғырып жіберген ол арқанмен жоғары өрмелеп көріп еді, жоғарыдан арыстан гүр ете қалды. Енді не істемек? Мына екеуінің қайсысына жем болар екен? Әбүйір болғанда төмендегі аждаһа қанша секірсе де бұған сәл жете алмай жатыр. Әйтпесе шайнамай-ақ қылғыта салар анық. Бір сәттер болғанда жоғарыдағы арыстан мен төмендегі аждаһа да тынышталып, бұны аңдуға көшті. Мұның мына арқанда мәңгі салбырап тұрмайтын анық. Шаршайды, қалжырайды, қуаты таусылады. Сол кезде екеуінің біріне жем болады. Ой, тобай, енді бұл қайсысына жем болсам екен деп те ойлай бастады. Сөйтіп тұрғанда әлдененің тықырлатқан дыбыс шықты. Жоғарға қараса, о атаңа нәлет бір ақ, бір қара тышқан, бұл салбырап ілініп тұрған арқанды кезек-кезек қиып жатыр. Дәл осылай жалғаса берсе, енді аз уақыттан соң арқан қиылып, мұның аждаһаның аузына өзі түсер анық. Бұл осының бәрін көріп тұр, бірақ амалы жоқ. Өлді деген осы. Арыстан мен аждаһадан күткен ажал тышқаннан келетін болды. Арқан қиылып бітуге аз қалғанда бұл құдықтың қабырғасынан ұстайтын бірдеңе табан ба деп бір қолмен сипалап көріп еді, ештеңе ілінбеді. Бірақ қол бір жып-жұмсақ бірдеңеге тиді. Бұл не? Қолына баттасып жағалған әлгі нәрсенің не екенін ажыратпақ болып тіліне тигізді. Бал екен. О тоба, әлгі балдың дәмін татқан бойда бұл төмендегі аждаһаны, жоғарыдағы арыстанды да, арқанды қиып бітуге айналған екі тышқанды да ұмытып кетті. Не деген ғажап, қорқынышы мен уайымын қолмен сылып тастағандай. Ойлағаны тек бал, басқаның бәрін ұмытты. Дәл осы тұста ол оянып кетті. Манағының бәрі түс екен. Мұндайда түс болады екен-ау. Бұл жай ғана түс емес сияқты. Соны ойлаған бұл ел құрмет тұтатын әулиеге келіп түсін айтып беріп, жоруын өтінді. Сені қуған арыстан бұл ажал. Одан ешкім қашып құтылған емес. Ол күн сайын артыңнан қуып бір күні жемі боласың. Ал құдық түбіндегі аждаһа бұл көр. Дүниені аузыңа қаратқан патша болсаң да, түбінде сол аждаһа көр күтіп тұр. Ет пен сүйектен жаралған пенденің ажалдан көрден қашып құтылғаны жоқ. Ал арқан ол сенің өмір жібің. Оны кезек-кезек қиған ақ тышқан күндізің, қара тышқан түнің. Әр күн мен түн өткен сайын оны өмір тышқан қиған сайын дұл дүниедегі өмірін қысқара бермек. Бір күні арқан үзіледі. Сен көрге ажал аждаһасының құлқынына құлайсың, жұтыласың. Ал анау бал ше, оның дәмін татқанда бәрін ұмыттым ғой. Ол балдың аты пендешілік күйбең тірлік деп аталады. Өйткені біз бәріміз білеміз, күн сайын ажал арыстан өкшілеп қуып келе жатқанын. Бір күн өмір жібіміз үзіліп, көр атты аждаһаның аузына түсетінімізді. Бірақ мынау қу тіршіліктің алдамшы балына алданып,
Өлім барын, алдыда көр барын, мәңгілік емес екенімізді ұмытамыз. Байған үстіне байығымыз, таққа, баққа жеткіміз келеді. Саған берілген аянда жаратушы, ей пенде, сен мәңгілік емессің. Алдыңда ақырет күні көр сұрағы бар, оны да ойлай жүр. Дүниеге құнықпа, оның бәрі қалады дегенді айтқысы келіпті деп, аяқтапты әңгімесін қария. Ей пенделер, өмір өтпелі, сіз күнде өлесіз. Жаңа ғана осы әңгімені оқи бастағандағы секундтарды қайтара аласыз ба? Жоқ, ол өтті. Ол секундтар өлді. Сол секундтармен, минуттармен, сағаттармен сенің де өміріңнің бір бөлшегі өлді. Оның артынан күн, ай, жыл өтеді. Олар да өледі. Сол өлген жылдармен бірге сен күнде өлесің. Сенің қайтыс болған күнің ең соңғы өлген күнің. Олай болса мұна пәни жалғанның алдамшы балына алданба, әр минутыңды керекті дүниеге арна. Ата-анаңды құрметте, еліңді, жеріңді, отаныңды, тіліңді, дініңді сүй, жүрегіңді дүниеге, атаққа, байлыққа, арам ниетке байлама. Әр нәрсенің сұрағы бар, ар алдында таза бол. Ең соңғы секундтарың соғып, әшхаду айтып жатқанда жүрегіңде өкініш қалмасын. Бәрі өтпелі. Бәрі өтпелі.